Obasta biz mına açsakındar, jazbakın degen nersini bölüp alıp karaytın dereceye geldik de kazır. Bu obastağı oğun birer ued, akın degen. Onun Esenkulsuz bölüp alalasız mı? No, o Esenkul askir akın, bolmasa jazbakın. Esenkul akın. Onun tutas, bolmısı akın. Ol aytkanda jeri var, jazganı tipten möldür. Sonduktan biz кейінгі қоғамға айтыс пен жазбаны ажыратып берген ақындар өздері. Яғни бұрынғы обаста ақын деген тұтас тұлғалық дүниеде оны біз айтыскер жазбашы деп бөліп алдық. Дәулеткерей Кәпұлы ақын, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, халықаралық Алаш әдеби сыйлығы мен Дарын жастар сыйлығының лауреаты, республикалық, халықаралық айтыстар мен жыр мүшәйраларының бірнеше дүркін жеңімпазы. Сүттіңір, бүлдірген ағып түскенше, шер толғақ, бөрі сырғақ, терс бұрау жыр жинақтарының авторы. Ақыт Өлімжолының шығармашылығын арналған қалам сия көз жасатты монографиясы жарық көрген. Адамзат қателігі. Адамзаттың қателігінде қазір уақыт тұрғысынан алып қараған кезде аш көзділік. Бұлна империялардың қақтығысынан баяғы замандардан бері келе жатқан наным, діни наным сенімге бөлінушілік қақтығыстардың көп содан кеп туады. Екінші қазіргі адами құндылықтардың ауысып бара жатқандығы. Сосын мынау тобырлық мәдениеттің етек алуы. Осында мен бір адамзаттың қателігіне санаймын, өйткені тұлғалық қасиеттен ажырап бара жатқандығымыздың көрінісі ол тобырлық мәдениетке жүгінуге алып келеді. Ол тобырлық мәдениет жалпы адамзаттың құндылығын былай қойған кезде жеке ұлттың қадір қасиетінде жой жібереді. Яғни ол тобырлық мәдениет не шығарады? Одан қорқаулық шығады, одан сатқындық шығады. Бұл табиғаттың өзі дәлелдеп берген дүние ғой. Табиғаттағы жаңағы хайуанаттардың өзінің топтасып жүруінің, біздегі қорқау деген сөздің жаман екендігінің өзі осы тобырлық дүниеге алып келеді. Біз жалғыз бөрі деген сөзге өте үлкен мән беретін халықпыз. Жалғыз жортқан, немесе біз сырттандар деген ертегіні оқып өскен ұрпақпыз. Осы сырттан, о жерде адамның сырттаны бар, иттің сырттаны бар, қасқырдың сырттаны бар, жылқының сырттаны бар. Осылар тобырлық дүниеден бөлек тұлғалық қасиетке ие. Осы мағынада біз тәлім тәрбие, бұл бесіктің тәрбиесі еді. Осы бесіктің тәрбиесінен ажырап қалғандықтан сол тобырлық мәдениетке көбірек басып кетеміз. Яғни ол жеке адам құндылықтың, жеке адамның басындағы қадір қасиеттің қалайда көмескіленуіне алып келетін дүние. Ұлт қателігі дегенде тағы да мен наным сенімге келгім келеді. Бізді орыс отаршылдығына қазақты тікелей жаулай алмаған империялық саясаттың түп мақсатында қазақты татаршылап жаулау деген дүниені біз әлі түсінбеген, түйсінбеген сияқтымыз да. Осы ұлттың қателігінің басында бір нәрсені айтқым келеді мен. Қазіргі осы қазақ қоғамында мына сәләфиттер дейміз, вахабистер дейміз, ана Ақтөбедегі атыс, Жамбылдағы атыс, Тараздағы, Алматының түбіндегі Боралдайдағы атыстар неден шықты? Олардың барлығы жаңағы джихадқа барамыз деді, Сирияға қанша адамдар кетіп қалғанда өкімет ақша шығарып әкеп жүр, қаншама әйелдер, балалар алданды, қаншама көз жұмғандар бар. Менің өзім де талай танитын жігіттерім сол жаққа кетіп қалып өлгендерін білем. Мынау қазақтың шежіресін тазалауымыз керек. Әннәс сахабадан таратқанды қоюымыз керек. Осы шежірені, қазақтың шежіресін бір ізге түсіріп беруіміз керек. Құдайдың үйі мешіт. Біз құдайсыз қоғамда өмір сүріп отырған жоқпыз. Бірақ
Қазақтың ата-бабалық ұстанымы бар еді ғой, жолы бар еді ғой, жөні бар еді ғой. Сондықтан шәкәрім айтатын Қазақтың арғы атасы батыр түрік арапсың деген сөздің түбі шірік деген нәрсенің ақиқатына бойлай алған жоқпыз. Бүгін мектеп жасындағы бала мешітке барып жүріп, жаңағы Қазақтың шежіресін әннәсақабадан тарататын болса, құрту керек осы шежіренің түбін. Қазақтың бірден бір қателесуге апаратын жолдың басында осы шежіре тұр деп ойлаймын. Bunu bizim 20-ші ғасырдың басында, 19-ші ғасырдың аяғы 20-ші ғасырдың басында оққандардың бәрі айтты. Бұл қазақты татаршылап жаулаудың жетістігі болатын. Сіңіру керек, ойбай, Құдаймен қорқыту деген дүниені. Біздің өзіміздің ғұламаларымыз айтқан сөздер далада қалды, қазір арабтың бір сахабасы айтқан сөз әулиенің сөзіндей болып кетті. Қазақтың өз әулиелері бар еді ғой. Семейде тырыштықпен көкем айтады, менің үш пайғамбарым бар дейді. Бұл құдайсыздық емес. Ең Абай, Шәкәрім, мәшһүр дейді. Сол арабтың Хумедиен анау Сахарадағы сахабасы айтқан сөзі біздің атам қазақтың бір қарашалы шай ішіп отырып сол әңгімені екі ауыз сөзбен айтып қойған еді. Біз соған жүгінбейміз де, жаңағы тағы да біреудің таңсығына жүгінеміз. Пайғамбар заманы біздің заман емес. Біздің заман құбыланы білген заман. Біздің заман Құранды қадірлеген заман, таныған заман, білген заман. Бірақ біздің осы жағы арабтың қақырынған түкірінген болмасы жағы әрбір істеген дүниесінің барлығын пайғамбарлық сүннет емес екендігін біз соны көзі жұмып қойып кіріп кеттік те. Оның барлығы пайғамбар жолы. Кешіріңіз, осы татаршылық жаулаудың қазақ даласында жаңағы дүмшелердің сіңірген дін арқылы ол ислам дініне ешқандай да кінәратым жоқ. Барлығымыз да мұсылманның баласымыз, әлмисақтан тіліміз кәлимаға келеді. Бірақ осы қазақ даласында біздің кешегі сарағашта салынып жатқан үлкен мешіт медреселеріңіз не береді? Мен қазақтың тепсе темір үзетін жігіттерінің басына тақия киіп, егіне шоқша сақал қойып, төрде жаңағы жаназада Құран оқып, жан басым жүріп отырғанынан жеркенетін нәрсем жоқ. Ұстазым жөні бір басқа. Екінің бірі молда тақуа емес. Біздің қазақ дейтін ұлттың мынау шариғатта егер Құдай ұлттар мен ұлыстарға бөліп жаратты ғой, соңғы дініміз ислам. Сонда шариғаттың шартымен, енді шариғат дейтініміз өз шикі дүниесі ғой, шариғаттың шартымен ұлттың салт-дәстүрі қатар келсе, Құранды жатқа білетін қарилардан естіген дүнием шариғат жолын тартуын керек. Өйткені ұлт пен ұлыс үсті бірінші жаратылған. Сол ұлттың ата дәстүрінде не бар еді? Егер ол әрине Құранға қайшы келмесе. Бізде соқыр сенім дейтін дүние бар. Жүрегің сезбеген, көңілің жатпаған, бірақ әйтеуір осы жұрт жапа тармағай осыған жатып жатыр ғой. Бес уақыт намаз не үшін оқитын, сол намаздағы әрбір сөздің қағидаттарын түсінді ма, оны игерді ма? Жоқ, жалпы жаппай бір. Бұл жерде тағы да тобырлық санаға кіріп кеткен. Ал сен өзіңнің жүрегіңде Құдайға имандай сенсең, ол сені адастырмайтынын білсең, жұрттың істегенде шаруың болмау керек, сен өз иманыңды өзің іздейсің. Мен жаңағы бұл менің әріптестерім, айтыскерлермен мен әлеуметтік желілерде талай айтысып қалдым, білесіз. Мен бәрібір де ұлтшыл қазақ. Мен ұлттан биік тұрған нәрсені көрген жоқпын. Сақалы барда мұрты жоқты айтқан мен емес, әулие мәшһүр жүсіп, діні барда ұлты жоқ. Біздің осы белгілер келді ғой қазаққа. Қазақ қоғамында бар. Және біз олардың кесірін қазір
осы қазақтың әр түкпірінен, әр облысынан жаңағы діни экстремистік ұйымдар деп, болмаса жаңағы бір дүние жасағалы жатқандар ұлттық қауіпсіздік комитеттері ұстап соттап отыр ғой қазір. Яғни бұл бізде бар нәрсе. Бұл етек алды, белең алды. Әрине біз 70 жыл құдайшы қоғамда өмір сүрдік, одан кейін жапа-тармағай құдайымызға бет бұрдық, мешіттен шықпай қалдық. Одан жамашылық көрмейміз деп ойладық қой, бірақ оның да ағымдар мол еді ғой. Оны да саясатқа пайдаланатын адамдар бар еді ғой. Әлемдегі мынау мысалға жаңағы біздің араб көктемі не берді? Бір қателіктің адамзаттың басында бір қателіктің осы үлгісі ретінде қазақ содан аяғын тартуы керек еді ғой. Бүгін мектептен көрі мешітке көбірек баратын баладан не оғасыз сіз? О қазақтың баласы ма? Осы сұрақ мен жанымда ұрттады. Менің түсінігімде қазақтың баласы қазақтың төл бесігіндегі тәрбиемен өсу керек, арабтың тәрбиесімен емес. Мен неден қорқам? Осы әсіредіншілдердің сені кәпір санайтындығынан қорқам. Өзінен басқа мұсылман жоқ, сені кәпір санап отырады. А оның мұсылманшылығына қай құдай кепіл беріпті? Мәделі Қожа мен Құлыншақтың айтысында, күдері Қожамен ғой деймін, о дүние бұл дүниеден жақсы болса алдымен Қожамолла кетер еді деген сөзді айтқан мен емес, қазақ таным. Бұл ақилардың, браттардың жеке өздерінің ортасы бар, топтары бар. Және осы жерге келген ұяттымын, бұрын құлынтайдай тебісіп бір көскен мектеп жасымыздан, Қазақстан әр бұрышынан айтыста тауып оқушы кезімізден біте қайнасып, енді оң солымызды танып, бір біріміздің жаңағы қуанышымызға ортақтасып, өкпірінішімізде жаңағы көңіліңе демеу болатын шақта біз араласпай қалдық. Біз кездесе қалғанда аман сәлемнен асатын уақыттан өтіп кетіппіз. Бұның барлығы да тақуа болып кетті деп айта алмаймын. Барлығы сол бір үмітте, бір саяси ойынға дайындалып жүрген адамдар. Білмеймін кімге әскер жинап жатқан олар. Джихадқа жинап жатыр ма, жоққа, болмаса бір кланның әскері ма, әскер дайындап жатыр. Рас. Оны қазақ қоғам көріп отыр, біліп отыр. Біздің қателік, бұл енді жалпы буынның қателігі болып тұр шамасы. Бізде ұлттың қателігінен кеп шығады, енді бөлшекпіз ғой қалайда. Жалпақ шешейлік басым. Біз қазақ дейтін мемлекет, қазақ дейтін ұлт ретінде о баста тарих сахнасында бар болғаннан кейін, кезінде империя болғанымызды қайтейік. Бүгінгі осы кешегі Советтер одағынан босап шыққаннан кейін, бұғаудан сытылғаннан кейін біз басып-басып алатын, жаңағы санамызға сіңіп қалған, сарқынды қалып қойған дүниелердің барын сілкіп тастауға ешқандай мойнымыз жар бермеді. Біз жалпақ шешей болдық. Біз көршінің қабағына қатты қарайтын болдық. Осы жалтақтық өзіңнің ұлтыңның қалайда сол жағы 130 ұлттың ішінде сен бірінші ұлт екеніңді айғайлап айтуға келтірмей тұрған мүмкін саясат. Бізде осы қателік мен әр саладан көрем, және бұл қарапайым халықтың арасында кеуден ұраламыз біз. Ал осы бір-екі билік баспалдағындағы адамдар неге айғайлап айта алмайтын дүние? Биліктің тетігін ұстап отырған азаматтарда неге қазақ деген сөзді айғайлап айтудан қорқып қалдық біз? Кешегі доңғандар мәселесі осы әңгімені айқындап берген жоқ па бізге? Қазір Ресейге көшеміз деп бұлғанып отыр. Бұлданып отыр әңгіменің ашығын айтқан кезде. Ал бұл ол неге бұлдануы керек еді? Есіктен кіріп төрменікі деп жатқан жоқ па? Біз неден сақ болуымыз керек осы уақытта? Бұны бізде қазір 40-тан астық міне.
Осы менің қатарым, менің алдартым осы дүниені кешегі советтік идеологиямен өмір сүргендер саналарына сол Қызыл империяның саясаты сіңгендер айталмаса айталмайтын шығар. Біз неге айталмаймыз осыны айғайлап? Біз де бір креслодан айырылып қаламыз деп, бір тізгіннен қолымыздан сытылып шығып кетеді деп қорқамыз ба? Жоқ, бұған қоғам сондай дайын емес пе? Біз қалайда қазақ деген сөзді айғайлап айтудан қалдық, өйткені біз өте сыпайы қалып болып кеттік. Біз өз үйімізде өзіміз келін сияқты болып қалдық. Өз үйімізде келінбіз, ананың көңіліне тиіп кетпес, мынаның көңіліне тиіп кетпесін деп. Осы жалпақ шешейлік, біздің үлкен қателік қазаққа. Сен үйдің иесі едің ғой. Осы ақорданың иесі сен едің ғой. Неге өз үйіңді өзің келінше сызыласың? Ойбай, үйдіңде құлағы бар дейміз, ақырын айтыңдар. Ананың көңіліне келіп қалмасын. Біз осыдан тойатын уақытымыз болған секілді. Қазақ деп айтуды ар санайтын уақыт келетін болса, онда ұлттың өлгені. Біз қазақ деген сөзді мынау сын есімге айландырып қазақылық деп алатын болсақ, қазақшылдықты, онда құрдымға кетеміз. Ұлт ретінде жойылғаннан кейін бәрібір саған адамзаттық дүниені ойлайтындай біз уақытқа келген жоқпыз. Біз бірінші аршып тазалану керекпіз. Арылуымыз керек бұрынғы жаңағы қатып қалған қағидаттардан. Ал әрине ол халықаралық саяси мәселелерді ол мемлекет ретінде оның бәрін дұрыстап шешіп отыр ғой. А біз өзіміздің ішіміздегі тек қана президент жасайтын, министр жасайтын іс шара емес. Бұл ішіміздегі нәрсені әрбір қазақ өзі оянып жасайтын уақыт келді ғой енді. Оян қазақ жазылғаннан бері қанша ғасыр өткен білеміз енді біз. Әрбір азаматтың жүрегінде қазақ ояну керек меніңше. Сабыр Адаевтың сөзін президенттің кезінде тұңғыш президентіміздің аузынан шыққан әр қазақ менің жалғызым деген сабырдың сөзі ғой мысалы. Екінің бірі айтқанда жақсымыз. Тіліміздің басында аузын ұшында тұр ол сөз. Бірақ жалпы қоғам ретінде қазақ қоғамын, ұлттық қоғамды, ұлттық менталитетті қалыптастыруға келген кезде қазақ жақ-жақ жаңағы ұрылық деңгейден аса алмай қалады. Одан қарасаң, бізге онсыз да қазақты шартты түрде бөліп алда билей берге, бұл шартты ғана бөлініс қой 300 деген. Одан қаса біз рудан шығып 100-ге тірелеміз. Одан тапқан пайдамыз бар ма еді? Соны бағамдай алмаймыз. Әрине, ол жершілдік, қаншылдық деген жақсы қасиет. Қазақтың жаңа қанына тартпағанның қары сынсын дейтін сөз бар да. Рулық деңгейден баяғыда ұлттық деңгейге көтерілетін уақыт болып еді. Әрбір азаматтың тәуелсіз ойлау, еркін ойлау жүйесінде. Бірақ айта алмаймын. Мүмкін мен де соның бір құрбаны шығармын. Мен айтысты қойғаныма 12 жыл болды. Қоштасқаныма. Қазақ халқына енді айтыскер ақын ретінде танылдым. Өкпем жоқ. Айтыс деген бір бекзат өнер ғой. Екінің бірі шығып сахнада айтысып жаңағы осы айтыскерлерге тиісе беретін жаңағы тігілген қымбат жүлделерді алса қайда қалды? Оған да үлкен жүрек керек, мінез керек, өнер керек, іздену керек. Біздің айтысты осы қазір қайтадан соңғы айтыстар сахнада жұптала бастады. Айтысты көркем шықпай қалады деп Жүрсін ағамыз ертерек жұптап, олар кәдімгі сахнаға орындаушы ретінде шыққан дүниелерін талай көрдік. Енді өзім айтысты сахнасынан кеткенмен, мен қазылықтан кеткен жоқпын, ұйымдастырушылықтан кеткен жоқпын. Айтыскерлердің ішінде талантты ақындар бар, талантты қазіргі қазақты керемет көркем жырмен сусындатып жүрген. Сосын жаңағы ілесіп шауып жүргендер бар, ұйқастарды біледі. Кітапты ұйқас үшін оқып, тіркес үшін ақтаратын ақындар бар, жаныма бауырларыма. Ол сахналық өнер болғанмен ол синкретті өнер, ол жан жақты, ол жерде саясатың да бар, ол жерде тарихың да бар. Өйткені ақын сахнадағы, әсіресе айтыс ақыны қате сөз айтпау керек,
ол қателеспеу керек. Үткені сол залдағы айтыс сүйіп кеп отырған көрермен оларға иманда үйді кәдімге. Мынаның айтқаны рас, осыныкі керемет деп. Айтыскерлердің қателігі шындықты айтамыз деп сахнада анау жемқор мынау шықпетті, жекпетті, ешкімнің аты жөнін атамай, жаңағы әкімдерді сыбау, министрді сынау, үкіметті сынау деген айтқыштық шындық айту деп ойлайды. Кешіріңіз, ол шындық емес. Біреудің атын атап, түсін түстесін және бәрібірде баспасөздегі айтылған дүниелер сахнаға алып шығудан ешқандай құтпаймыз біз. Айскер бауырларымыз қазақ өнерін жақсы биікке көтеріп алып келе жатыр. Осы жаттандылықтан арылса қазір қайтадан сахнада жұптап, айт сахны сахнада суырып салып отырғаннан кейін ол тапырақтап қалу керек, ол сөзінен жаңылып қалу керек. А қазіргі ақындар мүдірмейді. Керемет орындайды. Екінші айланымға салып жіберсең, жаңағы тапырақтап шыға келеді. Сондықтан айтыс табиғатын сақтауымыз керек. Бұл жерден де 12 ақын шықса, 20 ақын шықса, сол 20 ақынға іштей дайын болу керек. А бұған дейінгі айтыстарды бір ақынмен шығатынын біледі бұрыннан. Сосын оған неше нұсқамен дайын. Сондықтан олар мүдірмейді. А енді қазір көрініп жатыр. Айтыстың өз табиғатын қайтадан қалпына келтіру керек. Қазақтың қазіргі байлары жылқыны сән үшін ұстауға айналды ғой. Жылқыны сән үшін, атақ үшін, жаңағы жануарға обал жасап, екпес алып, оның көлігіне де қызып отқан жоқ ол. Ол көлігінің жеті атасының ақшасын шығарып, сол жылқыны ұстап отыр. Бірақ жалған атақтың әңгімесі де, ол ана жылқының обал сауабын көріп отқан жоқ. Мен сол бір жылқы туралы балладан бар. Сол жылқыға жаным ашытты, мен сол жалған атбегілерден сол жылқының барлығын алып қашып, барымта жасап кеткім келетін қазақпын қазір. Мен 8 жасымда атқа шапқан қазақпын. Мен әкем Монголия қазақтарының ішіндегі атақты атбегілерінің бірі. Мен әкемнің екі атының бас сүйегін көшіріп алып келдім. Қазір біреуі өзім үйімде тұр. Астанада бірі Ұржарда бүркітші ағам бар ғой, Тәттімбет деген. Соның әкемнің қара шаңырағы ғой, сол үйде тұр. Ол 72 жылы өлген лайық аты мен 74 жылы өлген көкала жорғасының бас сүйегі. Сол екеуін мен есіп білгенде қалың әкем жылда ағаш отырғызады. Оның ішінде адам баспайды, не мал баспайды, екі аттың бас сүйегі жататын. Енді ол мен туғаннан бұрынғы сол өлген жылқыларын ғой. Енді қартайып өлген, сойып алған. Бірақ біреу атақты жорға, біреу атақты жүйрігі болған. 500 аттан келген алаяқ ат. 32 рет аламанда бірінші келген ат. Соның көктемде арық пен су келген кезде арық пен суды бұрып, жануарларым шөлдеп жатыр ғой деп әкем суаратын. Сол екі аттың бас сүйегін мен 18 жылдан кейін барып Баян-Өлгейден өзіміздің туған жерімізден самолеттен көшіріп алып келдім. Алып келіп музейдің реставраторларына тазалатып, анау сапасын қайтаратын дәрілерін құйғызып, кәдімгі композиция жасап іліп қойдым. Қазір қазақтың тағы да сөзін біз түсінбедік па, түйсінбедік па, алтын тұлпар дегенді өткіздік. Ұлттық спортты дамытып жүрген Бекболат ағамыз. Қазақта жүзден жүйрік, мыңнан тұлпар деген сөздің мағынасына жетпедік. Сол алтын тұлпарға қатысатын жаңағы қалың байлардың, байшыкештердің таза қандылары бәленбайдың ақшаға самолетпен сатып әкелген аттар жарамайтындығын, оған қазақтың өзінің қолтума құлындар шабатындығын, бірақ ол жаңағы жалған атбегілердің қолында ондай ат емес, ойнақ шығып тұрған жаңағы таза қанды шата сүйекті аттар екендігін сезген жоқпыз да, ондай 60 шақырымға шабатын жылқылар қазақтың өзінің төлтума, қолтумалар екендігін, ол ауылда қойда жүргендігін сезінген жоқпыз. Енді сол қойшы кеп, мынау атым шабат, мен 60-қа қосайын десе, оған бәйгеге қосу үшін 100 мың теңге төлеуің керек. Осымен жаңағы алтын тұлпар аламанына 15-20 ткане қосылатындығы, одан сол ішінде келген аттарымыз бар, әрине, шамал бар,
ана бақтору бар қарағандыны мен ол бәйгелердің бәрін өзім басқасында болдым барып көріп жүрм ат бәйгелерін барлығымен араласам Қазақстандағы өкінішім сол бір қойшының атын тегін қостыру жалпы ол жерге ұлттық әл-ауқат қоры Самұрық қазынадан ақша бөлініп жасалып отырған бәйгеге неге бұзыну салады Оны сол анау айдаладағы, ана қыстақтағы, мына жайлаудағы түкпір-түкпірдегі қосам деген атын әкеп қосын. Сол кезде ол жүзден жүйрік мыңнан тұлпар, атын ақыры алтын тұлпар деп қойдық па? Біз соның затына сай жасауымыз керек еді. Жоқ, ыңғай байшыкештер ақшасы барлар төлейді, олар екі құрықтан кейін шығып қалады, екі айланынан кейін. Ал анау қазақтың жаңағы тау-тасқа мініп жүрген, аң қуалап жүрген, жаңағы жылқы қайырып жүрген көмбіс аттарын салса, олар сол алпысыңызды жүзіңізді шауып берер еді. Ана Маңғыстауда Қызанда түбектің түбінде жатқан Бұғабай деген жылқышы Ресейде Адай жылқыларын қосып 80-90 шақырымдардан әкеліп жүрген сол Адайдың жабылары тазағандылар емес. Мен сол жылқы туралы жаздым. Сонда қазақтың алтын тұлпарына сондай аттарды әкеп қосу керек еді. Ол қарапайым халықтың қалтасында сол 100 мың теңге төлеп қосатын ақша жоқ, бірақ ат бар. Біз бәрібір де сол қазақтың бәйгесін тағы да сол шетелдің дүниесімен шатастырып алдық. Тоқ бәйге мен аламаннан жаңағы 1,5 метрлік қашықтықтағы аттарға, ұшқыр аттарға бәйгені аналардан көп қойдық. Ол шетелде күнде болып жатқан нәрсе ғой. Әркім ақша қойып Түркияда да бар ол мысалға іргеміздегі біз білетін ал ол қазақтың менталитетіне ол шұқырат шығашап па тізетпе дейді қазақ ол келмейтін дүние еді оны сол шетелден барып қарап соларды көріп қызықтап келсін қатты сол шұқырға құмар болып бара жататын болса ал қазаққа қақпан белдер керек еді ғой төмен ұршықтар керек еді ғой тесік өкпелер керек еді ғой Жоқ, біз өзімізден тағы да безініп шықтық та, жылқы дегенде сол шетелден әкеп өзіміздікіне қарамай қалдық. Бірақ ол бір жаман тіксінетін жерім бар, өзінің байталдарына шабатын шетелдің әкелген ағылшын айғырларын өзінің байталдарын қайыра береді. Онда қайбір қасиет, жылқылық қасиет жоқ қой. Қазақтың даласындағы айғыры өзінің байталдарын үйірден сауырлап қуып шығады. Өзінің байталдарына шапқан ол жақсы қасиет емес. ...2004 жылы мемлекетті тапсырып мен сегіздерінің Гауқартас дейтін кітабын жинағын құрастырып, Елорда баспасына шығардым. Бұл дүниені маған қолым ұстатқан Тұрсынбек Кәкішев ұстазымыз, рухани әкем. Бұл тақырыптың даулы екендігін біле тұра соған салды мені, сол жерде мен зерттеу монографиямда сол кітапта бар. Бұл жерден тағы да рушылдық шықты, сегіздеріні... Кәкішев Кәпұлына қорғат қалып жатыр деп білім министріне Айқар Мәбет хат жазып қол қойған ағаларымыз кейін сол қазақтағы да сорлығын көрсетті. Қазақ әдебиетінің тарихына ғылым комитетінің төрағасы Могильный дейтін еврей пәтуа айтты. Ол еврей қазақ тарихының, қазақ әдебиетінің тарихына пәтуа айтып отырған еврей емес қазақ қой тағы жазып беріп отырған. Осы жерде біз сегіздер өмірде болмаған деген әңгімемен жаңағы қарсы министрге жазылған хат арқылы мен қорғаудан тыс қалдым. Содан ары қарай індетуім керек еді. Менің қателігім осы ғылыми жұмыстан қолымды бір сілтеп мүмкін бетім қайтты ма мүмкін табандылығым жетпеді ме сырттайланғанымды қайтадан әкеп салып Ақытқа жүлін жылының шығармашылығымен бұл енді білесіздер қазақтың оқырмандары жақсы таныс 1897-ден 1909-ға дейін анау Цинь империясында жатып, Алтайда жатып, жеті кітап шығарған адам, қажылыққа барған. Осы еңбекті мен 2010 жылы алдын ала қорғаудан өтіп, Рымғали ағамыз бар. Қайтып кетті ол кезде Рымғали аға. Сол кеңестің ақпандағы отырысына ұсынылғанда бізде жабылды кеңес. Мен осы өзімнің бір қателігімді осы ғылымға арнап қосқан ұстаздарымның
үмітін ақтамай қалдым ба деген бір қорқынышым бар, күдігім бар, бірақ сол тақырыпты мен бас тартқан жоқпын екеуінен де. Қазір енді докторлық диссертациям дайын. 2010 жылғы диссертациямды мен Ақтқажының 150 жылдығына монография қып шығардым. Екінші қателік жұрттың бәрін бірдей көру. Бұл аңғалдық деп айтуға келмейді. Бір алқам-салқам қазақ ретінде қоғаммен араласқым келеді. Мен өйткені көшпенді тірліктің баласымын. Анау жон жайлауға түйемен көшкен қазақтың сосын анау түйенің шомында сандықтың ішінде кетіп бара жатқан сол тербелісті жан дүниеммен, тәніммен сезінген қазақпын. Мен өзім аңғал-саңғал қоғамда өмір сүріп, аңғал-саңғал жұрттың бәрімен солай араласқым келеді, бірақ оның қателік екенін мен кеш түсіндім. Менің айналам аңғал-саңғал емес екен. Мен айналамның бәрінің бір тырнағы, бір бармағы бүгіл екенін сездім. Ол баяғы еркін қазақтың аңғал-саңғалдығы қазіргі қазақ қоғамына келмейтін дүние екенін кеш түйсінгендей болдым. Опық жеген күндерім де бар. Астана қаласының әкімінің орынбасары бір ағамыз осыдан 10 жыл бұрын қасымда үлкен Алматыдан ағалар келген ақындармен отырған кезде сағат 12-де хабарласты телефоныма. Қазір домбыраңызды алып келе қалыңыз, ол кезде Эренен Сик деген нәрселер бар еді ғой. Эренен Сикті алып келіңіз, елбасы келіп әкімшілікте үй береді, екі бөлмелі үй беремін, арнау айтасыз деді. Мен осыған телефонымды өшіріп бармай қойдым, екі бөлмелі үйден қағылдым. Барып айтқанымда мен екі бөлмелі үй алатын дедім. Енді ешкімнің шашпауын көтеріп арнау айтқан жерім жоқ екен мен. Одан тазам. Бірақ мен екі рет елбасының алдында өлең оқыдым. Мен екі рет өлең оқыған, енді бір өлең оқығаным мына құрылтайда 17 жылы өлең оқыдым. Ол кезде сол құрылтайдың мазмұнын ашып бердім деп ойлаймын мен. 5 минутта өлең оқылды. Жалпы әлемнің қай нүктесінде қазақ бар, мен солардың тағдырын қозғадым. Ешкім сен дұрыс оқымадың деген жоқ, халық ойланды. Кейде біз ақындар өзіміз жіберіп қоямыз. Елбасының алдында жеттік па? Мақтау айтып, мақтау жібергіміз келіп сол өзіміз сұранып соған. Мен Алматыда жаңағы президенттік стипендиант болған кезде Алматыда зиялыларды қабылдап 12 жылы сол жерде өлең оқыдым, менің өлеңіммен аяқталды. Елбасының алдында біраз өлең оқыған ақындар бар. Бірақ олар кеміп қалған жоқ, артып та кеткен жоқ. Сол ақынның өзінің табиғаты салқынғанды болса, ол мақтауға да, даттауға да бара қоймайды. Өзінің жүрегінен шыққан дүниесін қазаққа жасаған жақсылығын айтуға қағымыз бар әрине. Бірақ сен асыра мақтауға, одағай кетіп қалуға, ол әрбір ақынның өзіне байланысты екен. Сондықтан елбасының алдында өлең оқып жаманатты болған жоқпыз, оқыдық бірақ. Халық өзі сол кезде айтатын еді. Ол жерде бүкіл бұқаралық ақпарат құралдары болды. Газетке де шықты, журналға да шықты. Менің «Уай, Нұраға нұрлы есім» деген жаңағы 12 жылы оқыған өлеңімді егемен Қазақстанға басқан кезде редакторлық жіберіпті. Жаңағы күлтегіндей күн бағытты бетке алып қазағымның өрге тарттың бір көшін деген. Мен қазақтың осы бір заманғы көшін тартып тұр деп тұрмын ғой. Соны нұр көшін деп өзгерткен екен редактор. Осыған сәл кейідім. Мен тұңғыш президентімізді елбасын жамандап тұрған жоқпын. Мен еңбегін айтып тұрмын. Соны менің мақтауым жетпей қалды ма, соны редактор үйтіп қоспау керек еді ғой. Бұл да тағы бір қателігіміз біздің ел газетінің.